Мамыражай мамыр түліктерден толқып қобал жейтін кезі. Мамандық таңдаудың машақатын сезініп, мектеп бітіру кешін тойлаймыз деп тыпыршиды. Соңғы жылдары дүбірлі думанға тыйым салынып, өткізу форматына өзгеріс енді. Оның да өз себебі жоқ емес. Жыл сайын дәл осы мектеп бітіру кештерінде талай жас жол көлік апатына ұшырап, жарық дүниемен қош айтысып жатыр. Айта кесек, биыл Түркістан облысында 32 мыңнан аса түлек мектеп қабырғасынан түлеп ұшады. Салынған тыйым оларға тоқтау бола ала ма? Тәртіп сақшылары бұл тұста не дейді? Ата-аналар қандай пікірде? Білім басқармасы ше? Бірге саралап көрелік. Құрметті көрермен, тікелей эфирде қиын мәселе бағдарламасы. Бүгінгі хабар тақырыбына қатысты қояр сауалыңыз, не айтар пікіріңіз болса, экранда көрсетілген нөмірге қоңырау шалсаңыздар болады. Ал мен сіздерді студиямыздың бүгінгі қонақтарымен таныстырып өтейін. Мұхтар Туғанбаев, Түркістан облысы полиция департаменті, жергілікті полиция қызметі басқармасы, ювеналды полиция тобының ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы, полиция подполковнигі. Лаура Бәкірова, ата-ана, және Нұрлан Сұлтанбек, Түркістан облысы білім басқармасының ресми өкілі. Құрметті қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Енді мінекей күні ертен оқушылар мектептерімен қош айтысып, түлектер Алтын Ұя мектептерінен түлеп ұшады. Енді қобалжитын өте бір өмірінде есте қалатын сәт қой, жалпы кез келген адамның. Жалпы енді биылғы мектеп бітіруші бітіру кеші қалай өтеді, жалпы өткізіледі ме, ресми түрде тыйым салынып отыр ма? Нұрлан мырза, өзіңіз айтып өтсеңіз. Кешірім, құрметті көрермен. Жалпы биыл мектеп бітіру кештеріне арнайы өзгерістер енгізілді. Жаңа форматта күні бүгін таңғы сағат 9-дан бастап барлық білім беру ұйымдарында білімім отаныма атты білім сағаты өтті. Ол жерде арнайы еліміздің оқу ағарту министрі Ғани Бектайұлының құттықтау тілегі, оқу жылының қорытындылау сөздері айтылып, мектептің жаңағыдай үздік бітірген оқушыларын марапаттадық. Сол жерде олар өзінің патриоттық ойларын жеткізе отырып, отан және мектеп жайында эссе жазды жоғарысын оқушылары. Одан бөлек жазғы сауықтыру, жазғы демалыс уақыттарын қаншалықты тиімді өткізу керек деген сияқты сынып жетекшілер тарапынан түсіндіру жұмыстары тағы да жүргізілді. Бұл ғана емес, бұл жалпы бірінші және 11-ші оқушыларына арналса, күні ертең 25 мамыр, енді сенбі күнге түскеннен кейін, ол күні тек мектеп бітірушілер ғана қатысуға міндеттеледі. Алайда төменгі сынаптар қатыса алады, қатысам деген қолдаймын дегендер болса, көремін деген болса, сондай-ақ ата-аналар да шақырылды ертеңгі соңғы қоңырауға. Жалпы мектебім саған мың алғыс атты барлық республиканың барлық білім беру ұйымдарында, сондай-ақ өзіміздің Түркістан облысына қарасты барлық білім ордаларында таңғы сағат 9:30-10 бастап, дәл осы мектебім саған мың алғыс атты салтанатты жиын өтеді. Ол жерде жыл сайын дәстүрлі 11-ші сынып оқушыларына арнайы соңғы қоңырау соғылатын болады. Биыл Түркістан облысында 32 мыңнан аса түлек мектептен түлеп ұшады екен. Жалпы мектеп бітіру кеші оларға қаншалықты қажет? Ата-аналарына бұл енді қалталарына салмақ қой не дегенмен де. Жалпы осы орайда біздің тілшілеріміздің дайындаған арнайы бейне сюжеті бар еді, соған назар аударсақ. Дәл осылай думандатып той жасағанда шашылғандар былтыр біраз былыққа батқан. Бірі суға кетсе, енді бірі жылан жүрт жасаймыз деп апатқа ұшырап жатты. Жауаптылар мұндайды болдырмау үшін тағы да үндеу жасады. Салтанатты іс-шаралар барысында полиция органдары қоғамдық тәртіп пен жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша барлық шараларды қабылдайтын болады. Ішкі істер министрінің тапсырмасы бойынша әрбір оқу орнына жауапты полиция қызметкері бекітілді. Патрульдік нарядтар іс-шаралар өткізетін орындарға барынша жақын болады. Соңғы жылдардағы тәжірибеге сүйенсек, мектептердегі соңғы қоңыраулар аяқталғаннан кейін ата-аналардың рұқсатымен көптеген түлектер іс-шараларды өз бетінше жалғастырады. Өкінішке орай, жас өспірімдердің көлік тізгіндеуі қайғылы оқиғаларға әкеп жатады. Өткен жылы мұндай фактілер Жамбыл, Атырау облыстары және Алматы қаласында орын алды. Жалпы мектеп бітіру кешін үлкен етіп тойлау сан соқтырып қана қоймайды, қалтаның да біраз қағатыны жасырын емес. Біз осы ретте Түркістан қаласындағы зәулім мейрамханалардың табалдырығын аттап көрдік. Сол оқушыларына банкет жасалған. Неше адам?
Так, бір 80 дей болып қалады, мұғалімдер мен атамын. Төбеге болады, төбеде маған залға. Бар ма? Орын? Көп шықса төбені. Листығын бар бұл деп шығасын. Тойхана әкімшілігі 80 адам шақырып, ұлан асыр той жасау үшін оқушылардың кем дегенде 40 мың теңгеден ақша шығаруға жеттігін есеп берді. Бұл мейрамхананың ғана шығыны. Мұнан бөлек қаланы жарыса жүріп аралайтын кортеж бағасты біраз қымбат екен. Біз 25-ші майшы машина жалдайық деп едік кортеж. Сіздерде қандай машина бар? Бос па? Бос па бәрі? Елі мың теңгеден. Аха. Әдетте қанша машина алады, қанша жеткізуге болады? Біз қанша? 40 оқушыдай болып қаламыз. 40 оқушыдай? Шат. Себе получается, кемі 8-9 машина керек. 8-9 машина керек. Сонда жалпылама қанша теңге болады? Керімден есепте беріңіз. Керім алген 20 теңгеден арқайыз. 20 теңгеден арқайыз. Арзан сол келін ваген ғана ма? Е-е. Сие ол күнгі 25-тен қымбаттау болады. Баса күндер 30 теңге, 25 теңге сондай. Түркістан, Шымкент деп ол үш жерде заказ беріп отырамыз. Қысқасы бір тойхана мен кортеж үшін 50 мың теңге жұмсайды. Бұған тағы да алатын киімі, қыз бала болса сұлулық салоны бар кем дегенде балаңыз үшін 100 мың теңгені жұмсап тұрсыз дегенмен мұндайда шағын ғана отырыс жасайтындар да кездеседі. Анығын білу үшін ата ана мен оның баласынан сұрап көрдік. Тойлайсыңдар ма? Я тойлаймын. Кортеж жалдап қалдырайық. Ұнай ма ол сендерге? Я ұнайды. Мектеп басшылығы рұқсат берді ма? Жоқ. Өзі үшін қуанады ғой енді. Біз негізі оны сынып оқимыз, оны болашақта көре жатарымыз, себебі оны біз шешпейміз ғой. Ол екі жақтың атанамен және мектеп әкімшілік жағынан болады ғой. Енді тойлаған дұрыс негіз жылына бір рет бітіретін нәрсе. Жалпы былай министр айтты ғой, шығын ысырапшылдыққа қарсымыз деп. Елімізде болып жатқан жағдайларға байланысты сол жағынан биылғы жылға сол жағынан қарсымыз, оған қосыламыз. Тойлаған дұрыс шығар, өйткені оларды бір рет қана бітіреді. Тойлаған дұрыс деп ойлаймын. Ата-ана ретінде қарсы емеспін? Жоқ, мен қарсы емеспін. Барлығы өз неінде деңгейінде болса, онда қарсы емеспін. Мейрамханаларда жасалған дұрыс шығар, болады негізі. Бірақ көп шығын жасамау керек. Бірақ тойханадағыдай емес, үлкен тамада жалдап. Жоқ, ондай емес. Кішігірім жасаса болады мен. Ал кортеж ұйымдастырып жасайтындарға көзқарасыңыз қалай? Жоқ, болмайды ау. Түлектер сыныптастарымен өткізетін соңғы қоңырау кешін ойдағыдай атап өткісі келеді десе де, бір күндік қуаныш адамдардың денсаулығына, өміріне зиянын тигізіп, өкінішке айналмауы керек. Мінекей көріп отырмыз, түліктер, енді түліктердің мектеп бітіру кешіне түрлі дайындықпен келеді екен. Жалпы Нұрлан Мырза, енді өзіңіз айтып өтсеңіз, жалпы биыл білім басқармасы тарапынан осы ата-аналар мен олардың түліктер мен олардың ата-аналары арасында арнайы бір түсіндірме жұмыстары жүргізілді ме осы тақырыпқа байланысты? Иә, міндетті түрде осы үстіміздегі жылдың мамыр айының 13-14 шамасында біз барлық білім беру ұйымдарына, бізге қарасты 17 аудан қаладағы білім беру бөлімдеріне, сондай-ақ олар өздеріне қарасты қалған 1052 білім беру ұйымдарына біздің ресми хатымызды жолдады. Ол жерде біз дәл осындай мерекелік кештерді ұйымдастырмауға, сондай-ақ қауіпсіздікке жол беретін шараларды өткізбеуге тыйым салынғанын ескерткенбіз. Тек жаңағы министрдің нұсқаулығымен, министрдің арнайы бұйрығымен мектеп мысалы 1000 алғыс атты салтанатты шарада сол мектеп қабырғасында салтанатты шаралар өту керектігін ескерткенбіз. Жақсы, мінекей ортамызға енді ата-ана келіп отыр ғой, иә? Биыл балаңыз енді мектеп бітіреді, иә? Жалпы қанша балаңыз бар, өзіңіз жайлы толығырақ айтып өтсеңіз? Менің 5 балам бар. Бәрі сол Қазыбек би атындағы 14-ші мектепте оқиды. Бұл енді 3-ші перзентім бітіріп жатқан. Ата-аналар комитетінің төрайымымын өзім. Жақсы, енді көзқарасыңыз қандай? Мектеп бітіру кешін ұйымдастырған дұрыс па, дұрыс емес пе енді? Енді жаңағы машина жалдап, үлкен іс-шаралар жасап жатыр ғой енді. Бір ата-анаға ақшасы барларға оңай болады, бір ата-аналарға қиын болады. Негізі мен өз көзқарасым енді мен қарсымын. Үлкен қып жасағанға, машина қып жалдап, балдардың өміріне қауіп төнеді. Шындап келген кезде. Енді 25-ші мамыр әлде балдарымыздың жаңа мектеп бітіру кеші ғой енді, соңғы қоңырауы.
Ол әлбетте өткені дұрыс, кішігірім ғана, өз мектебімізде жылда болатын үрді сол, 11-ші сынып, 2-11 сынып бітірі батыр. Ертең енді құда қаласы, құдай берсе, ертең енді іш шарамыз болады. Мектебіміздің алдында кішігіріміз 11-ші сыныптың ата-аналармен бірге, ұстаздарымыз бар, атап өтеміз. Енді жалпы балалар не деп жатыр енді баланыз? Замандастары қандай пікірде енді өткізгісі келетін шар олардың? Иә, әрине, арасында өткізгісі келетін бітіріп жатырмыз деп. Иә, арасында өткізгісі келетіндер де бар. Мысалы, өз балам мысалы менің, мама, сіздер не айтасыздар, сол болады дейді. Сіздер біздің болашағымызды ойлайсыздар, сіздер біздің жаңағы қауіпсіздігімізді ойлайсыздар, сіздерге ешқандай қарсы келе алмаймыз деді. Біздің соңғы қоңырауымызды жақсылап өткізіп берсеңіздер, соған да ырзамыз деді. Енді елімізде болып жатқан төтенше жағдайлардың бәрі солтүстік бар, Атырау бар деген сияқты суға кетіп жатыр. Мектептегі балдар мысалы соңғы қоңырау болып жатқан жоқ, ол жақта да мысалы онлайн оқып жатыр. Соған мәселеге байланысты балдарымызда түсінігі бар. Адамгершілік тұрғыдан. Тек қана жаңағы соңғы қоңырауды біз әдемілеп өткізіп берсеңіздер, деп ұстаздармен, деп сол енді өткізетін жайымыз бар енді, кіші кірім қылып. Жақсы, енді білім басқармасының өкілі, жалпы бұл Түркістан облысында ресми түрде мектеп бітіру кештерін өткізуге тыйым салынып отыр деп отыр ғой. Жалпы өткен жылы да енді білімше тыйым салынды десек те, осы мектеп бітіру кештерін өткізгендер бар, иә? Мұхтар мырза, өзіңіз толығырақ айтып өтсеңіз, қандай да бір оқыс оқиғалар, жайсыз жайттар орын алған ба еді сол кездерде? Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Енді мынау соңғы қоңырау үлкен шара ғой мектеп бітірушілерге. Былтыр жылмен салыстырғанда 2023 жылы 25 мамырда соңғы қоңырау өткізу кезінде бүйтіп апатты оқиға, қайғылы оқиғалар Түркістан облысында тіркелген жоқ. Шымкент қаласының тұрғындары біздің Төле би ауданына демалыс орындарына келіп демалған жол ережен бұзған фактілер орын алды. Алайда өзіміздің Түркістан облысында ондай оқиғалар орын алған жоқ. Иә, өткен жылы естуімізше енді еліміздің өзге аймақтарында үлкен жол көлік апаттары орын алып, оқушылар тіпті қайтыс болған жағдайлар да тіркелген еді, иә? Жақсы, енді Лаура ханым, өзіңіз айттыңызшы, жалпы сіз де енді бәріміз де мектеп оқыдық, ұстаздан білім алдық, мектеп бітірдік. Сіздің мектеп бітіру кешіңіз қалай өткен еді? Есіңізге алып көрсеңіз. Біздің қазір мектеп бітіргенімізге 25 жыл өтіп кетті. Біздің кезімізде бұндай тойхана ешқандай нәрсе жоқтығын, артық шығын жоқтығын біздің кезімізде. Кәдімгі үйде ата-аналарымызбен, ұстаздарымызбен өткізетін тұғымыз. Енді ол кез мамыражай кезі еді ғой енді. Бұндай әлеуметтік желі деген жоқтығын, шулап ататын жер кез жоқтығын. Енді қазір қорқатын заман деп айтсам да болады енді. Балдардың бәрін алып ұшып тұрған кезі қазір. Қазір енді андай көлік жалдап, гулянка жасап, сөйтіп жүреді. Мен сондай жағына өте қатты қарсымын. Мен балдарым біреуін де шығарған емеспін ондай жаққа. Сосын кейін жаңағы табиғат аясында демаламыз деп жатады мысалы. Бір көлікке барамыз деп жатады. Мен ондайдың бәріне қарсымын, бірақ балдарым біреуін де жіберген емеспін мен ондайға. Жақсы, түсінікті. Жалпы енді осы мектеп бітіру кешін ұйымдастырған ата-аналарға, жалпы түлектерге қандай да бір шара көріледі ме, Мұхтар мырза? Енді мектеп бітіруші кешін ойын сауық мекемесін, яғни тойханаларда ұйымдастырған жағдайда Қазақстан Республикасының 242-ші бабы бойынша егер оқушылар, түлектер 18-ге толмаған болса және қастарына заңды өкілді ата-аналар болмаса, 242-ші баппен жауапкершілікке тартылады. Яғни 3 айлық есеп көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Ал егер де сол мекемеге баланы, жасөспірім баланы, 18 толмаған баланы заңды өкілсіз кіргізген ойын сауық мекемесінің егесіне 132-ші баппен 15 айлық есеп көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Демек, жанды ата-анасы болса, түлектер арнайы мектеп бітіру кешін ұйымдастыра алады деген сөз ғой, иә? Сондай болып тұрғанда. Егер ата-анасы, 25 оқушының ата-анасы түгелдей болатын болса, онда заң аясында біз оларға ештеңе істей алмаймыз. Рұқсат етіледі. Егер ата-анасы болмаған жағдайда, біз ол кезде кафені жаптырып, балдарды жеке басын анықтау үшін полиция бөліміне жеткізіп, одан кейін айыппұлдан сап, әкімшілік хаттаманы толтырып береміз. Жақсы, түсінікті. Енді келесі сауалға өтпес бұрын экранға назар аударсақ деп едім. Біздің тілшілеріміздің кезекті бейне материалына. Алтын көл астаны, алтын дән даласы, елдігін дастаны, еліме қарашы.
Биыл мектеппен қоштасу ерекше форматта өтеді. Республика бойынша бір уақытта бірыңғай білімім отаныма атты сынып сағаты өткізіліп, еліміздің бас ұстазы 2023-2024 оқу жылының жетістіктеріне тоқталып, жылы лебізін білдірді. Құрметті әріптестер, ата-аналар, оқушылар, сіздерді биылғы оқу жылының аяқталуымен шын жүректен құттықтаймын. Осы айтулы оқиғаны алғаш рет білімім отаныма тақырыбында жаңа бірыңғай форматта атап өтеміз. Бұл бір жылда атқарылған жұмысты қорытындылап, мұғалімдерге, мектеп ұжымына, ата-аналарыңызға алғыс айтуға тудырылған мүмкіндік. Өйткені сіздердің еңбекпен алған білімдеріңіз отанға деген сүйіспеншілікпен құрметтің белгісі. Осы жылы облыста 32306 оқушы жаңа өмірге қанат қағуда. Оның 2466-сы үздік аттестат иегері болса, 1727-сі алтын белгіге үміткер. Солардың бірі Нұрханым Кешубаева. Жас түлек білім ордасын қимайтынын айтып, ұстаздарына алғысын жеткізді. Менің осы келе жатқан ұрпақтарға айтарым, сабақты жақсы оқып, мектептің абыройын көтере берсін деймін. Және де барша мектеп ұжымына өз алғысымды білдіремін. Ұстаздарға өскелен ұрпақ тәрбиелеудегі өрелі жұмыстар және мемлекеттің гүлденуі жолындағы абыройлы істеріне толымды табыс тілеймін. Істеріне, біліміне, қамқорлығына алғысымды білдіремін. Республикалық жалпы сынып сағатында мұғалімдер үздіктерді іріктеп, талантты оқушыларды марапаттады. Сондай-ақ отан, мектеп сынды түрлі тақырыптарда эссе жазды. Ұстаздары шәкірттеріне жазғы уақытты тиімді өткізу жайын айтты. 2815 оқушымыздың барлығы да өздерінің алдына қойған мақсаттарына, қандай оқу орындарына түсу, қандай маман болу, өмірде қалай орын табу сияқты осындай тақырыптарының барлығында біз бүгінгі таңда дайынбыз. Енді барлық ата-анаға да, мұғалімдерге де, оқушыларға да сондай бір толқу үстіндеміз. Шынын айтқанда мектепке деген қимастық бар. Жалпы өмірдің үлкен бір табалдырынан атта қалып отыр біздің түлектеріміз. Бірінші 13 сынып оқушылары үшін бүгін оқудың соңғы күні, ал 11-ші сыныптың түлектері үшін соңғы қоңырау кеші ертең 25 мамырда соғылады. Осы ретте енді Нұрлан Мырза, сізге мынадай сауал қойғым келіп отыр. Жалпы биыл қанша түлек ұбыт тапсырады және оның қаншасы алтын белгіге үміткер? Жалпы статистикаға сүйенсек, сандарды сөйлететін болсақ, 2023-2024 оқу жылында Түркістан облысында 32306 оқушы мектеп бітіреді, 11 сыныпты тамамдайды. Оның 1727-сі алтын белгіге үміткер болса, 2466-сы үздік аттестатқа үміткерлер болып саналады. Енді жалпы ұлттық бірыңғай тестілеуге оралатын болсақ, ұлттық бірыңғай тестілеуге жалпы 11 сыныптардың 27340 оқушы ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырамын деп өтінім білдірген болатын. Енді алдағы уақытта қорытынды ұлттық бірыңғай тестілеу шыққан кезде біз ресми мәлімдейміз қанша оқушы грантқа жеңіп алды деген сияқты ақпараттар түсінатын боламыз. Сондай-ақ енді білуімізше халықаралық, сондай-ақ республикалық жарыстарда жүлделі орынға ие болған оқушылар ұбт тапсырмауға да құқылы, иә? Енді айтып өтсең, жалпы Түркістан облысының биылғы қандай жетістіктерімен мақтана аламыз? Иә, шынында да 2023-2024 оқу жылы жеңісті де жемісті жылдардың бірі болды десек болады. Себебі 22-23 оқу жылымен салыстырғанда дәл осы республикалық халықаралық олимпиаданың жетістіктері 11%-ға өсті көрсетілім, жалпы көрсеткіш. Оның ішінде халықаралық бар, республикалық бар. Енді мен бір-екі сандарды айтып өтейін. Дәл осы 23-24 оқу жылында халықаралық республикалық олимпиадалар мен ғылыми жоба байқауларында облыстық оқушылардың 3293 оқушы қатысса, соның тең жартысы 1481 оқушы жүлдемен оралды. Яғни облыс кәдімгідей білім сапасы жағынан көтеріліп, оқушыларымыз алтын, күміс, қола медальдарды иеленіп отыр. Сондай-ақ халықаралық олимпиадаларға келетін болсақ, бізде биыл ең жоғары көрсеткіш 5 оқушымыз кәдімгі әлемді бағындырып келді. Түркістан облысының атын шығарып, осы білім додасында өзінің көрсеткішін көрсетті. Тамаша. Жақсы. Лаура ханым, енді сіз айтып өтсеңіз, я балаңыз қандай мамандықты таңдап отыр, қандай мамандық иесі болғысы келіп отыр, ұбт-ға дайындығы қалай жалпы? ұбт-ға дайындығы жақсы. Алдымен бірінші ұстаздарына рахмет айтам, көп-көп рахмет айтам.
биылғы бітіретін түлектерге сәттілік тілеймін ОПТ-дан. Грант егерлер болсын. Енді өзімнің қызым биыл 11-ді бітірейін деп отыр. Тарих пенен географияны таңдап отыр қызым. Енді 110-115 балл жинап отыр. Құда қаласа, енді грант егер болады деген үмітіміз бар. Алдыңғы балдарымда грант егер болған. Енді бұнымда грант егер болады деген үмітіміз зор. Өзі жақсы оқиды қызым. Балдарым бәрі негіз жақсы оқиды, үздік барлығы. Қай мамандық иесі болғысы келіп отыр? Тарихшы болғысы келеді. Тарихшы? Иә, тарихшы болғысы келеді. Енді бұл таңдауына өзіңіз әсер еттіңіз бе, әлде баланың өзінің таңдауы болды ма? Негізі бұрын біз ата-анамыздың нандай мамандыққа оқы десе, біз оқи беретін едік қой. Енді қазіргі балдарға ондай айта алмайсыз. Өйткені өзінің қалаған мамандығын таңдап, олар түсетін болса, ол бала ары қарай оқиды. Ары қарай жұмысын жақсы көріп жасайды деген сияқты болып тұр ғой енді қазіргі. Балдарымыздың барлығы өзі таңдап, өздерін қалаған бойынша грант егерлері атанып, оқып жатыр қазіргі таңда. Жақсы, енді ертең соңғы қоңырау соғылады, оқушылар енді жазғы каникулға шығады, осы ретте енді полиция қызметкерлерінің жұмысы да қайнай бастайды. Енді осы ретте жалпы жаз мезгілінде оқушылар тарапынан оқушылар қандай жағдайларға жиі тап болып жатады? Осы жайлы айтып берсеңіз. Енді жазғы үш ай каникул кезінде оқушылардың ең көп құқық бұзушылыққа тап болатыны түнгі сағат 23:00-ден кейін көшеде жүруі. Ата-анасыз, заңды өкілінсіз еріп жүруі. Яғни біздің Түркістан облысында күн ыстық болғаннан кейін, климат басқа облысымызға қарағанда сәл ыстық болғаннан кейін көп домда тұрған соң көп 18 толмағандар көбінесе көшеде ата-анасын бақылауынсыз жүреді. Сол ата-анасыз бақылауынсыз жүрген балдар құқық бұзушыға да қылмыстың да құрбаны болып жатады. Сол себептен осындай осы сәтті пайдаланып ата-аналарға түнгі уақытта 23:00-ден кейін заңды өкілінсіз балдарыңызды тұрғын жайдан тыс жерде жібермеулерін сұранамыз. Лажы болса 22-ден кейін десеңізші. Мен 22-ден кейін, негізі 22:00-ден кейін ойын сауық мекемесін жүруге болмайды. 23:00-ден кейін тұрғын жайдан тыс жерде болмайды. Үкімет бір сағат уақыт береді. Оларда енді отырғысы келеді, кафеге барғысы келеді. 22:00-ден кейін отыруға болады, рұқсат етіледі заң бойынша. 22:00-ден кейін шығып бір сағат уақыт үйлеріне қайтуға уақыт беріледі. Одан кейін көшеде жүруге болмайды. 18 толған соң уже жүре береді өздері. Негізі 18 жасқа дейінгі толмаған балаларды вообще сағат негізі кешкі сағат 9-дан кейін 8 ары кеткенде 8-9-дан кейін жүруге мен өзім қарсымын негізі. Осы жағын қатты қолға алсаңыздар екен деп дейін. Енді өзіңіз көп балалы ана ретінде ата-аналарға біздің көрерменге қандай ақыл кеңес берер едіңіз? Жалпы жазғы каникулды болсын, енді оқушылардың балалардың бос уақытын қалай тиімді ұйымдастырса болады? Мәселен, өзіңіз балаларыңызды қайда жібересіз, ауылға жібересіз ба әжесіне? Енді менің балаларым енді каникул кезінде шыны керек босамайды, қосымшаға беремін мен балаларымды. Жаңағы ОБТ-ға дайындалатын, ОБТ-ға дайындалады, жаздай жаңағы қосымшаға барады деген сияқты. Енді кішкентайым балам бар, бір мезгіл медресеге берем. Жаңағы балдарымыздың жаңағы имам жағында. Енді жан жақты білім алуына, иә. Сол жағында қадағалап отырамыз, ауылына, ата-жесінің ауылына барып келеді бір мезгіл. Жақсы, енді осы ретте білім басқармасынан да сұрап көрейікші. Жалпы, оқушылардың жазғы демалысын тиімді ұйымдастыруға білім басқармасы қаншалықты көңіл бөліп отыр? Жалпы, лагерлерде қанша балаға орын қарастырылған? Жалпы, балалардың жаз мезгілінде уақыты тиімді өткізуі білім басқармасының басты назарында. Осыған орай біз жазғы сауықтыру лагерлерін тұрақтырды ұйымдастырамыз. Ол биыл да өзінің жалғасын табады. Енді дәл осы 2023-2024 оқу жылының қорытындысымен лагерге әлеуметтік жағдайы төмен 45 мыңнан астам оқушы жазғы сауықтыру лагерлеріне тегін жіберіледі деп отырмыз. Сондай ақ оған қоса 20 мыңнан астам оқушы ата-аналар тарапынан ақылы негізде демалады. Сондай ақ бізде Қазақстан халқына қоры 3200 оқушыға арнайы квота бөліп отыр, дәл осы лагерлерге жіберуге. Сосын тағы да биылғы жылдың жаңалығы ол біз осы құзырлы органдарға тіркелген ауыр жаңағыдай жағдайдағы балалар бар ғой, қылмыстар жасаған деген сияқты, сол балаларды да біз қоғамнан шеттетпей өзіміздің ортамызға алып, сондай жазғы сауықтыру лагерлерін ұйымдастырып
бір тұтас тәрбие бағдарламасы қолға алынды ғой биыл оқу жылында. Соны негізге ала отырып, біз шатырлы киіз үйі бар, кәдімгі қазақтың салт-дәстүрін насихаттайтын, ұлттық ойындарды ойнататын тәрбиелік мәні зор жазғы сауықтыру лагерлерін ұйымдастырып отырмыз. Керемет. Осы жылы сол балалар назардан тыс қалмай, сондай бір керемет жазғы сауықтыру лагеріне дем болатын болады. Жақсы. Мұхтар Мырза, енді біздің аймақта жалпы құқық бұзушылыққа жиі баратын қанша жасөспірім арнайы есепте тұр? Олармен қандай жұмыстар жүргізіп жатырсыздар? Қазіргі таңда біздің ішкі істер министрінің есебінде Түркістан облысы бойынша 300-ге жуық, 300-ден астам жасөспірім есепте тұрады, құқық бұзушылыққа бейім есепте тұрады. Оның 300-ге жуығының ішінен 5 баланы қазіргі таңда біз тәрбие көнбеуіне байланысты мына Тараз қаласында арнайы девиантты мектеп интернат бар, сол жаққа соттың қаулысын орналастырдық. Негізі оларға тәрбиесін әсер ету жұмыстары келетін болсақ, біздің полиция қызметкерлері мектеп психологтарымен, тәрбие заучтарымен бірлесіп баланың үйіне барып түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Бір мезгіл полиция бөліміне шақырып уақытша ұстау изоляторларды көрсетеді, құқық бұзушылық туралы бейнероликтер көрсетеді. Егер сол тәрбие көнбеген жағдайда ата-анасының рұқсатымен, соттың қаулысымен жаңағы Тараз қаласында арнайы мектеп девиантты балаларға арналған мектеп интернат жіберіледі. Жақсы. Алаура ханым, енді ата-ана ретінде сізден сұрағым келіп отыр. Қазіргі таңда жалпы жастар неліктен қатыгезденіп кетті? Енді түрлі қылмыстарға жиі барады. Енді тәрбие берген кезде жалпы ата-аналар нені ескерген жөн? Қазір енді әлеуметтік желіде деп ойлаймын енді. Қазір балдардың қолынан телефон түспейді. Енді көп ата-ана сол балдарын бағу үшін азынан кешке дейін жұмыста, қарусыз қап кетеді кейде балдар. Соның салдарынан деп ойлаймын, қай ата-ана баласын жаман болсын деп тілейді, ешқайсысы жаман болсын демейді ғой. Сол әлеуметтік желіден жаңа түрлі ойын бар, түрлі жағы нелердің бәрін салады, сол көріп баланың жаңағы ойлары бұзылады деп ойлаймын мен енді. Мен көз қарасым осы. Жақсы. Жалпы енді әлеуметтік желілер шынымен де балалардың психикасына, енді іс-әрекетіне өте қатты әсер етіп жатыр, иә? Жалпы кез келген ата-ана өз баласының кімдермен жүргенін, қандай ортада жаңағы жүргенін бақылауы керек сияқты, иә? Қалай ойлайсыз? Әрине, бақылау керек балдарды. Ойдағыда балдарды азынан кешке дейін телефонға таңып қоймау керек. Жан жақты қылу керек балдарды. Түрлі білімдер бар жаңағы, қосымшалар бар, лагерлер бар, жазғы демалыстар, жазы уақыты болса, сондайларға жіберу керек балдарды. Ойдағыда баланың бос уақыты болмаса, ондай ішіле қылмыстық істерге барады деп ойламаймын мен. Сондай-ақ енді кейінгі жылдары жалпы біздің қоғамда буллинг, кибербуллинг ұғымы өте кен етек алып кетті, иә? Енді бұл дегеніміз бір-бірін кемсіту деген сөз ғой. Жалпы оқушылар арасында әсіресе өте жиі кездесетін жағдай. Оның ішінде жаңағы бір-бірін, мәселен, қарапайым менің телефоным сенікінен жақсы дегендей, бір-бірін кемсіту, немесе мен киімім сенікінен жақсы, видеоға түсіріп неке мына баланы мазақ қылып, сондай жағдайлар жиі тіркеліп жатады, иә? Айтқым келіп отырған жалпы мектеп бітіру кештерінде дәл осындай жағдайлар орын алуы мүмкін бе сіздің ойыңызша ата-ана ретінде? Мінекей бір бала жақсы киініп тұруы мүмкін, бір бала енді қарапайымдау, енді қалтасына қарай киінуі мүмкін. Иә, әрине сөзіңіз орынды. Енді қазіргі таңда тек қана ертең соңғы қоңырауға ақ кофта, қара юбкамен. Балдар ақ көйлек, қара шалбармен ғана шығады. Енді оның ішінде көйлек тіктіру, басқа да түрлі нелер неғылу деген жоқ, бәрі бір формада болады. Енді ондай бәрі бір формада болып, бір үйдің баласындай болып, сондай болса, ондай жағдай ешқандай болмаған. Бізде ондай жағдайға тап болмаған біз. Сосын кейін жағы уайымсыз деген сияқты ғой. Ұстаздары жағы өзінің балдарындай көреді деген сияқты. Неяқтан біз ата-аналар жаңағы қадағылап отырамыз. Жақсы. Нұрлан Мырза, енді сізден сұрағым келіп отырғаны, жалпы ұбт бойынша біздің аймақ қандай көрсеткіштер көрсетіп жүр соңғы жылдары? Енді қазіргі таңда енді ұбт енді ғана басталып жатыр ғой, жалпы қандай өзгерістер бар биыл? Енді ұлттық бірыңғай тестілеуге дәл осы жерде айтқым келіп отыр. Оның функционалдық қызметі, оны бақылау, оның ісін жүргізу жұмыстары осы соңғы үш жылдан
бері Түркістан облысы білім басқармасының функционалдық қызметіне кірмейді. Оны жоғары білім және ғылым министрлігі арнайы бақылап, ұлттық бірыңғай тестілеуге өтеді. Біздің міндетіміз соған дейін оқушылардың білімін жетілдіріп, сол тест орталығына кіргізіп жібереміз. Ары қарай жаңа өмірге, жаңа қадамға оқушылар өздерінің ата-аналарымен бірге шешім қабылдайтын болады. Тіпті енді қазіргі уақытта балаларға жағдай жасалған ғой, қай күні аудиторияға барам десе де, қай уақытта қай аудиторияға барып тапсырам десе де, сондай мүмкіндіктері бар. Жақсы, енді міне бүгін ортамызға ата-ана келіп отыр. Жалпы біздің көрерменге енді өте пайдалы бір мағлұмат болсын деген ойда мынадай бір сауал қойғым келіп отыр. Жалпы биыл Түркістан облысы жалпы мемлекеттік тапсырыс аясында қандай мамандықтарға грант енді сұратып отыр? Бізде енді басым көпшілігі енді қандай бағытта болады енді? Бізде бас сұраныс көбіне орыс тілді педагогика саласының орыс тілі мамандарына, бізде енді орыс сыныптар бар ғой қанша дегенмен, қосымша сол жерде жаңағы пәндік сабақтарды орыс тілінде үйрететін мұғалімдердің тапшылығы сезіледі. Сол басымдықтарға, одан кейін IT мамандықтарына ерекше көңіл бөліп жатыр. Сондай ақ осы тұста бір қосып өтетінім, біз 2024-2025 оқу жылдарында алдағы Сарыағаш ауданынан арнайы осы сұранысқа ие болғаннан кейін IT бағытында, тек қана IT бағытында білім беретін кәсіптік колледжді ашу жоспарланып отыр. Керемет. Жақсы. Мұхтар Мырза, енді жоғарыда айтып өттік қой, иә, мінекей түрлі құқық бұзушылыққа жиі баратын жасөспірімдер бойынша. Енді жалпы біздің қоғамда қолайсыз отбасылар да бар, иә? Біздің аймақта олардың саны қанша екен, олармен қандай жұмыс жүргізесіздер, сол туралы айтып берсеңіз. Енді біздің облысымызда жаңа қолайсыз отбасы деп кеудесе, біз ата-аналық міндетін балаларының тәрбиесімен немқұрайлы қарайтын ата-аналық міндетін тиісінше орындамайтын ата-аналарды айтамыз. Ондай отбасылар бізде қазіргі таңда 291-дің үстіндегі отбасы біздің есебімізде тұрады. Яғни өзінің баласына немқұрайлы қарап, тәрбиесіне күтіп бағу ережелерін бұзған сондай жағдаймен біздің есепке алынады. Қазір таңда 291 есепте тұр. Олармен күнделікті айына бір мәрте түсіндіру жұмыстары жүргізіледі. Егер де тәрбиеге көнбей, бала шағасының тәрбиесімен көнбеген жағдайда, мына білім беру ұйымдарындағы қорғаншылықпен бірлесіп, әкімшіліктің жанындағы комиссия құрылған, кәмелет толмағандардың құқығын қорғау, сол комиссияға салынып, ата-анасын уақытша шектеуге. Егер ол шараға көнбеген жағдайда, уже ата-ана құқығынан айыруға дейін мәжбүрлі шаралар қабылдауға тура келеді бізде. Жалпы жыл басынан бері ата-ана құқығынан айырылған ата-аналар тіркелді ме біздің аймақта? Жыл басынан бері бізде қазіргі таңда 3 ата-ана құқығынан айырылды. Қандай жағдайлармен? Жаңағындай өзінің балдарын тастап кеткен, немқұрайлы қараған, қараусыз қалдырып кетеді, басқа қалаға кетіп қалады, ата-анасы баланы басқа біреуге беріп кетеді, сол заңды өкілді болып саналмайды, бет қарап тұрсаңыздар, тәрбиесіне бағынбайды балдар. Балдар да өзінің әке-шешесімен тұрғысын келмейді. Үйінде әлеуметтік жағдайы нашар, ал жаңа бейімдеу орталығына апарған кезде оқта ыстық жерде, жылы жерде жатады қыста, 5 мезгіл тамағы бар, сондай жағдайлар бойынша 3 ата-ана ата-анасынан айырылған. Жақсы, Лаура ханым, жалпы балалардың тәрбиесіне кім жауапты? Қалай ойлайсыз? Енді мектепте көбіне ата-аналар ысырып қояды бүкіл жауапкершілікті. Мінекей біз мектепке бердік, педагогтар оның жаңағы біліміне де тәрбиесіне де жауапты болу керек дегендей. Жоқ, мен оған келіспеймін. Ең бірінші кезекте ата-ана. Ата-ананың рөлі өте зор. Мектепте ол ұстаздар білімін береді, бар мейірімін беріп, жаңағы әріп танытып, сабағын оқытып жібереді. Енді бұл жерде ата-анаға байланысты. Ата-ананың рөлі зор ғой енді тәрбиеге деген. Баланың тәрбиесіне деген. Жақсы, енді құрметті көрермен, сіздердің естеріңізге сала кетейік. Біздің QR код арқылы сіздер біздің арнайы сауалнамаға қатыса аласыздар. Яғни мектеп бітіру кешіне тыйым салынғанын білесіз бе деген сауалға жауап беріп, біздің бүгінгі хабарымызға атсалысып отырсаңыздар болады. Сауалнаманың нәтижесін хабардың соңында жариялайтын боламыз. Жалпы енді биылғы мектеп бітіру кеші жалпы қалай өтеді деген тақырыпты қозғап отырмыз ғой. Жалпы енді осы ретте қорытынды сөз ретінде айтып өтсек, я біздің көрерменге, ата-аналарға ескерту ретінде жалпы жыл сайын қанша түрлі қорқынышты жағдайлар орын алып жатыр осы кезеңде, иә? Енді полиция қызметкерлері барынша
шара кезінде мектептерге бекітілет. Одан бөлек патрульдік нарядтар барынша шара болатқан жерлерге қоғамды орнына жақындатылады. Және де мынау біздің цифризация бойынша 651 мектеп бейне бақылау жедел басқару орталығына қосылған. Сол жедел басқару орталығымен де көріліп бақыланып отырылады. Және де мынау өзіміздің Түркістан қаласындағы жол көлік оқиғаларын алдын алу мақсатында кортеждер ұйымдастырылған жағдайда, жалдамалы автокөліктер жалдап жүрген жағдайда жедел басқару орталығының патрульдік нарядтары жіберіліп, дереу айыптұраққа қойылып, балдар ата-анасына табысталады. Жалпы кортеждер жол көлік ережесін қаншалықты жиі бұзып жатады біздің аймақта? Енді бұл жерде кортеждерде болғанда, бұл жерде кортеждерді бүйтіп қарасаңыздар, ата-ананың рұқсатымен ата-ана өздері балдарына ақша беріп, сол жалдамалы автокөлікке ата-ана ақша береді. Балдар бүйтіп өздері ақша таппайды еш жақтан. Өз ата-ана рұқсат берген себебінен, салдарынан уже оқушылар кортеж жалдап алған соң, мына машина менікі, біз жалдадық, біз білгеніміз істейміз дейді, тағы автокөліктің терезесін ашады, люгінің денесін шығарады. Уже ойлаңыз, іште үш адам отырады, алдында бір адам отырады, шофер жалғыз, ол руль басқарып келеді, жолға қарайды, аналар айтқан тыңдамайды. Сонда жағдайлар тыңдамай, балдар уже терезден денелерін шығарған жағдайлар болады. Сол себептен мынау автокөлік жалдайтын жүргізушілерге де ескертетін, лаж болса бұндай іс-шара кезінде, лаж болса қуанышты кезде тыныш қана жол ережесін сақтап өткізген дұрыс, себебі кез келген оқиға жол ережесін сақтамауға қайғылы жағдайға әкеп соқтыруы мүмкін. Иә, Лаура ханым, енді өзіңіздің ата-ана ретіндегі пікіріңізді айтып өтсеңіз, иә, оқушылар үшін, мектеп бітіруші түлектер үшін қазіргі таңда ең маңызды міндет қандай? Қазіргі таңда ең маңызды міндеттері балалардың 25-ші мамыр соңғы қоңырауын аман есен бітіріп, одан ары қарай ОБТ-ға дайындалып грант иегері болу. Мен де жаңағы машина жалдап, кортеж жалдап жүргендеріне қарсымын. Үлкен жаңағы қомақты ақша жинап, үлкен жиындар өткізуге жаңағы нелерге шығып жатады, тауларға, нелерге табиғат аясына шығып жатады. Сол жағын бәрімен мен қарсымын. Мен өз көз қарасым. Ата-аналарға да балдарыңызға абай болыңыздар, балдарыңыздың өмірі өздеріңіздің қолдарыңызда деп ескерткім келеді. Иә, шығыннан бөлек бұл жерде енді балалардың қауіпсіздігі мен өмірі шынымен де бірінші кезекте тұр. Бірінші кезекте тұр. Нұрлан мырза. Енді мен бірінші кезекте айтатыным, дәл осы 11-ші сынып оқушыларына ертеңгі соңғы қоңырау, дәл сол соңғы қоңыраудың енді біз мемлекеттік мекеме болғаннан кейін министрлік тарапынан жіберген арнайы нұсқаулық шеңберінен аспай, тәртіпке бағынып, сондай-ақ дәл осы істе сынып жетекшілері назарға алса деймін бірінші кезекте, өйткені қастарында болып, мектеп қабырғасында ғана атап өтілуін қамтамасыз етсе деген тілектеміз. Енді мектеп бітіру кеші енді көңіл деп барлығы қуанышпен ұйымдастырып қою мүмкін, бірақ десе де бірінші кезекте олар үшін маңызды дүние ол осы жалпы орта мектебін аяқтағаннан кейін жоғарғы оқу орындарына түсу, оның ішінде грантқа түсу, қандай да бір квоталарды жеңу деген сияқты, соған қол жеткізіп, ең дұрысы соған баса назар аударғаны дұрыс деп ойлаймын. Шынымен де ысырапшылдыққа жол бермегеніміз абзал секілді. Иә, жақсы, енді біз көрерменнің сауалнамаға жауап берген көрсеткішін айтып өтсек, яғни мектеп бітіру кешіне тыйым салынғанын білесіз бе деген сауалға көрерменнің 57% «я» деп жауап берсе, 43% «жоқ» деп жауап берген екен. Бүгін студиямызға келіп, осындай жүрек жарды әңгімелеріңізбен бөліскендеріңіз үшін үлкен алғысымды білдіремін. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өз мәресіне келіп жетті. Келесі кездескен шаман сау болыңыздар.